Әзірбайжандық тарихшылар Қазақстанның латын қарпын бектуін түркі әлемінің мәдени өміріндегі ең маңызды қадам деп бағалады. Әзірбайжан ғылым академиясы тарих институтының директоры Ягуб Махмудовтың айтуынша, бұл түркі халықтарын бір-біріне жақындата түспек. Әліпби мәдениеттің бір бөлшегі, ал мәдениет түркі халықтарына ортақ. Енді осы байланысты нығайту үшін маңызды элемент бар, дейді ол. Алғышларынан қаршылайдылар. Біз бұл шешімді қолдаймыз. Тарихшылар бұны көптен күткен еді. Қазақстанда латын қарпіне көшу шешімі ресми түрде қабылданғанына қатты қуандық. Бұл тек Қазақстан үшін ғана емес, барлық түрк әлемі үшін маңызды тарихи қадам. Әрі елбасының өте көреген шешімі.